Алатау ауданында көмекке мұқтаж 30 отбасы тегін азық-түлікпен қамтылды. Елбасының бастамасымен құрылған «Біз біргеміз» қорының аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар елде төтінше жағдай аяқталса да жалғасып жатыр. 400 мың тұрғыны бар ауданда қазір 35 мыңнан астам отбасы әлеуметтік осал топқа жатады. Бүгінгі дейін олардың бәріне де әлеуметтік көмек кезең-кезеңмен көрсетілуде. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Бүгін кәсіпкерлер аудандағы көмекке мұқтаж 30 отбасыны әлеуметтік маңызы бар азық-түлікпен қамтыды. Гүлмира Тоқтарбайқызы қазір 5 баланы бағып отыр. Аналарынан ерте айырылған жас жеткіншектерді бауырына басқан. Көпбалалы отбасыға елде төтенше жағдай кезінде де барлық әлеуметтік көмектер беріліпті. Нұротаның партиясына біз көмек алдық, продукты алдық балаларға. Енді қазір міне тағы да алып отырмыз. Көпке рахмет. Алла риза болсын, осы квартирада тұрып, осы бауырларымды қарап атырмын. Інімнің балалары, інім жұмыс істейді. Ауданда 6 мыңға жоқ ресми тіркелген мүгедек азаматтар бар. Гүлнар Сабирова екі мүгедек баланы асырап отырған ана, балаларының жәрдемақысымен күнелтіп отырған отбасы үшін бұл үлкен көмек болғанын айтады. Бұл біз үшін үлкен көмек. Нұр Отан партиясы бізді ұмыт қалдырған емес. Әркез хабарласып, керегімізді сұрап отырады. Жомарт жандарға алғыстан басқа айтарым жоқ. Төтенше жағдай кезінде біздің ауданымызда 6 мыңнан астам отбасыға көмек көрсетілді. Алатау әкімдігінің көмегімен, кәсіпкерлердің қолдауымен бірігіп, Жас Отан еріктілерімен қоса. Әзіргі кезде бізде өте көп өтініштер түсуде ауданымызда, сондықтан бұл акциямыз ары қарай жалғасын табады. Бұдан бөлек осал топтағы азаматтарға жаңа Алатау қоры арқылы да жәрдем жасалып жатыр. Дәл осы қор аясында 9600 алатаулық отбасыға азық-түлік себеттермен жеке қорғану құралдары таратылған. Мұндай сауапты істер алдағы уақытта да жалғаса бермек. Ұлағат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.